Қырғыз Республикасының тасқыннан зардап шеккен қазақстандықтарға жөнелткен гуманитарлық көмек керуені бүгін Сыр өңіріне жетті. Бауырлас елден шыққан 15 жүк көлігі 4 бағытқа Атырау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан және Қостанай облыстарын бетке алған. Жәрдем керуеніне Қырғыз Республикасының төтенше жағдайлар министрлігінің орынбасары Урматбек Шамырқанов жетекшілік етіп келеді. 300 тоннадай гуманитарлық жүк артқан көліктерде төсек орын жабдықтары, киім-кешек, жылытқыш қондырғылар мен азық-түлік бар. Бірнеше күннен бері жолда келе жатқан қырғыз бауырларды Сыр өңірінің ел азаматтары қарсы алып, қонақжайлық танытты. Қазақ бір туғандар қырғыз елінің атынан, шөреке өзгеше қазақ елінің жапа шеккен шөреке түндік областарына жардам алып келіп отырмыз. Азыр бұл жерде жардам кербенінде 15 фураға жүктелген ең бірінші керектелуші барлық товарлар бар. Егер қазақ еліне дағы қосымша дағы қандайдыр бір жардам көмек керек болса, дағы біз алып келуге даярбыз.